Шеркін уақыт неттен дүйрік өте шықтың қасқағым, он алтымда бұс орданың босағасын аттағым. Ақан жазған Ермалайда жабай атты ұл болып, ең алғашқы драманың шымылдығын ашқанмын. Ұлан Батыр Астанада оқы өнер мектебін, ең алғашқы көркем өнер мамандысы болып келдім. Ақан баста төкөң, түкөң, сыған қостап, қалық қолдап күліп сап, ат дүйемен ел аралап концерт қойып кесінеп. Көрбедік өнердің талай қиын өткөлін. Осылайша дәл 20 жыл өткенде өнерімнің өркендеп, нұрышақ жеткенде драмалық театрдың шаңырағын көтеріп, ұзордаға айландырып шүкір арман жоқ менде. Ақ бурыл әже болып әжімделген шағымда 60 жылдық тойын көрдім Алла берген бағым ба. Қалқым мынау, ұрпақ мынау, ұлы өнерді өлтірміз жоқ бірақта. Ағалар мен тұстастарым жанымда. Қартайдым ба әлде, сол бір алып тұлғаларды еске аламын сағына. Оған бола мені кінәлама, сөкпе мені қалайық, дәл солардай алып тұлға алтындар жабыргей бағына. Қартайғанда, әлтайғанда, томардан да аласа ол, сақынама қайта шықтым. Ұлы өнердің бағына, бұл да шіркін ұлы өнердің қасиеті шығарау. Қасиетіңе рахмет көр менім көк орман. Моңғол елінің халық әртісі, Құрман қанатындағы музыкалық драма театрының іргетасын қалаған, білімімен, талантымен, маңдай терін төккен театрымыздың алтын дәуірінің алғашқы актрисасы Бақыш қызы Қайжамал 97 жасында дүние салды. Қайжамал 1924 жылы Бұлғын сомына Қабырған бұлақ деген жерде Бақыштың 5-ші баласы болып дүниеге келген. Қайжамал апамыз руы жәдік, ыбырай әкелі Бекзадамен отбасын құрып 7 баланы дүниеге әкелді. 1938 жылы Ұлан Батырға алғашқы қазақ жастарының бірі болып оқуға аттанған. 3 жыл өте жақсы оқып, театр көркем клубқа маманды әртіс деген куәлік алды. 1941 жылдан бастап Байнөлге аймақтық көркем өнер клубына әртіс болып орналасты. 1941-ден 53 жылға дейін көркем өнер клубының әртісі, 53 жылдан 59 жылға дейін аймақтық әйелдер кеңесінің бастығы қызметін атқарып, өзінің тілегімен музыкалық драма театрының әртісі болды. 1956 жылы орнаған осы театрдың алғашқы 13 әртісінің бірі болғанын өзі мақтан еткен. 1966-74 жылға дейін музыкалық драма театрының директоры қызметін атқарған. 75 жылдан бастап қайтадан актриса болып жұмысын жалғастырған. Халық партиясының мүшелігіне 1945 жылы ілескен. 58 жылы Австралия мемлекетінің Вена қаласында болған 76 елден жиналған халықаралық демократияшыл әйелдердің жиынына барған. 1968 жылы 70-ші жылдар аралығында Қазақстанда болып, Қарналтайдың үш районына театр әртістерін бастап барып табыс туралған. Сахнада сондаған кейіпкерлерінен айта кетсек, Ақтанның Ермалайында Жабай, Жамал пьесасынан Жамал, Нұрифа, Ағайшадан Ағайша, Қалқама Мамырдан Мамыр, Төлеубай жазған Қалың мал пьесасынан Қайша, Мұқтар Әуезовтің Еңлік кебегінен Еңлік, Ғабит Мүсіреповтің Ақан сері Ақтоқтысынан Дәмелі, Қозы көрпеш Баян сұлудан Мақпал, Құрманқанның Тұлбагүл шайқасынан орыс дәрігері Аня, Жасыл дөңнен Күлән, Гогольдің Ревизорынан Анна Андреевна, Тәжібаевтің Жалғыз ағаш орман емесінен Ол сүйген, Тоқбике Шыңғыс Айтматовтың Ана жер анасынан Толғанай, Ладе Дамбаның Бес саусағынан Должын, Шиметтің Төтенше құпиясынан Жапон әйелі, Райымқұловтың Ашынған жандар пьесасынан Американ әйел, Дижиси сияқты тағы басқа көптеген пьеса көріністердің бас кейіпкерлерін сомдаған. Еңбегін
өкімет жоғары бағалап, 1960-шылы Монғол еліне еңбек сіңірген әртіс атағын және Монғолия мәдениетінің озат қызметкер атағын 47-50 жылдары еңбек құрмет медалымен 2 мәрте сыйланған. 1990 жылы Алтын Жұлдыз орденімен халық төңкерісінің 50, 60, 80 жылдық мерекелік медалдарымен сыйланған. 1966 жылы аймақтық құрмет дәптеріне есімі жазылған. Монғолия жастар одағының 50 жылдық медалымен, полиция ұйымының 50 жылдық, халқын қол шайқасының 30 жылдық медалымен, 2004 жылы Монғолия әйелдер одағының орнауына 80 жылдық медалымен сыйланған болатын. Көптеген құрмет грамота иегері 2016 жылы театрдың 60 жылдық тарихи тойында Монғолияның құрметті азаматшасы атанған. 2014 жылы халық әртісі атағымен сыйланған болатын. Алтын актрисамыз, сахнамыздың сұлуы, жылуы атанған театр тарландарының бірі бірегейі болған. Бақыш қызы Қайжамалдың ұрпақ жұрағатына, ағайын туысына қайғыра көңіл айтамыз. Жасын, жүрген жолын, абыройын, бала шағасына нәсіп етсін. Өмірден ағып түскен сәулеміз өнер аспанында мәңгі жарық жұлдыз болып қалды. Топырағы торқа болсын, жаны фейште жалқысын. Байнөлге аймақты құрманқан атындағы музыкал драма театрының ұжымы, театр әкімшілігі, театр көркемдік кеңесі қайғыра көңіл айтамыз. Тағы да бір талантымыз, театр тарихындағы алғашқы әртістердің бірі болып, алтын әріппен тарихта есімі қалды. Сахнадан сахраға кеткен актриса апамыздың алдынан жарылқасын. Қимай-қимай, қош, қош, қош дейміз.